Батыс Қазақстан облысында қызыл судың салдарынан 1591 бас мал өлген, оның 139 әрі қара, 39 жылқы, 1413 қой ешкі болса, 112 үй құсы. Құтқару жұмыстары барысында 1431 әрі қара, 2000-нен астам ұсақ мал және 33 бас жылқы қауіпсіз жерлерге шығарылған. Ауыл шаруашылығы министрлігі су тасқынынан мал басы шығын болған тұрғындарға өтемақы жергілікті бюджеттен төленетінін мәлімдеді.